Шымкент теміржол вокзалының ғимараты қызыл жалынға оранды. Өрт сөндірушілер оқиға орнына санаулы уақытта жетіп, жалынды дергезінде ауыздықтады. Абырой болғанда зардап шеккендер мен адам шығыны жоқ. Себебі бұл шынайы оқиға емес, оқу-жаттығудың сценарийі болатын. Толығырақ тілші бейне материалында. Теміржол жүк айналымының жартысынан көбі тиесілі көлік конвейерінің маңызды буынам, сонда яқы адам көптеп жиналатын нысан болып табылады. Осы орайда өрт сөндіру кезіндегі әрекеттерді машықтау үшін Шымкент теміржол вокзалының ғимаратында өрт тактикалық оқу-жаттығу өткізілді. Бүгін теміржол вокзалының ғимаратында өрт тактикалық оқу-жаттығу өткізілу жоспарланған. Өрт тактикалық оқу-жаттығу өткізу мақсаты төтенше жағдай департаментінің өрт сөндіру мекемесінің жеке құрамының кәсіби дайындығын машықтау мақсатында. Теміржол вокзалының ғимаратында адам көп шағырылатын нысан болып есептеледі. Сондықтан да өрт шартты түрде екінші қабатта, екінші қабаттың бөлмелерінде, қызметтік бөлмелерінде өрт орын алды деген шартты түрде іс-қимылдар жұмыс атқарамыз. Өрт тактикалық оқу-жаттығуға 11 дана екінші шақырумен өрт сөндіру техникалары жұмылдырылды. Айта кетейік, өрт тактикалық оқу-жаттығуға 11 бірлік өрт сөндіру техникасы, қызметтің офицерлік және жеке құрамы, Шымкент қаласы төтенше жағдай департаментінің жедел құтқару жасағының, апаттар медицинасы орталығының қызметкерлері мен жедел жәрдем медициналық көмек бригадасы жұмылдырылды. Оқу-жаттығу жиынында төтеншеліктердің әбжіл қимылы мен техниканың дайындығы тексерілді. Тактикалық жиындар өрт сөндірушілердің тәжірибесін арттырып, тілсіз жау орын ала қалған жағдайда оны дер кезінде ауыздықтауға негіз болады, дейді төтеншеліктер. Наскен Скандар, Рулан Рустемов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.